ана өзі басын неғып тұр ғой. Барып шығып, ақырындап ар жағынан барып мені таяқсыз тастайсыз. Басын жермен, иә, осы ғой. Сіз таяқпен тастайсыз, мен барып басына жүген салып жіберемін ғой. Барынша тез түге тұрсаң. Асау көрінеді, иә. Мм. Ең асау сол біздікі сияқты ғой. Қалғандарының бәрі жуас, жуас, жуас түсіп отыр ғой. Әй, қиын болады. 3 минут па қанша бересің премен? Білмедім мен. 5 минут па? Мен алдыңғы жолға да 7 минутта салған. Осы жол сондай ғой, премен 7 жарым минут, 8 минут па сондай. Ен ат опасный ат вообще. Ең опасный ат бізде. Қалғанда. Айы-майы. Көрінді. Бірақ рекорд жаңартып келатыр алдынан бері. Тағы да рекорд жаңартуға тырысамыз. Хотя бы артынан болса да. Мен ойлап отырмын, Асудың опыты бар. Өткен жылдағы ана дала батыл қатысқан кезде сондай бір сайыс болған. Содан бір опытым бар дейді да. Так что бірінші орын алатын тұр бар. Ана ішіне кіріп кеткен адреналин басталып кетсе андай бір бірімен жарысып жатырмын деген ой сол алдыға тұрады да сен жарақаттан бойынша содан кейін көбірек басқаша болады. Ал жігіттер, Мержан, Асу, таңдап алыңдар, кім құрық, кім шалма, қайсысына мықтысыңдар? Мәкен құрықты алады, мен шалманы аламын. Жоқ, неге Мәке сен құрықты алдың? Сен қолың ұзын шалмаған ғайлы емес па? Мына тәжірибесі бар. Менде скорс бар ғой. Опыты бар. Керісінше енді сендер өздерің білесіңдер ғой, мен бірақ ойымша, жылдамдыққа шалма өте қиын болады. Скорспен тез лақтырған кезде мына ашылып үлгермейді. Мен ойымша, бірақ енді тәжірибелерің өздерің білесіңдер. Көріңдер енді өздерің. Мен просто сұрап жатқан, тек сұрап жатқан, не үшін, неге таңдадың? Мүмкін Мержанның мынадан құрықты жасап жүрген шығар. Қазір мәкен мынаны салса, мен ауыздықты несін жүгенін салып жіберемін деген сияқты. Сонда өзіміздің техникалық нелеріміз бар, ойлаған затымыз бар енді. Шіли оған копаться ете бермеңіз деп қойды. Мержан, енді құрықты қашан салып едің ең соңғы рет? Үйленгенде салдым. Балық ұстағанда салып едім, болды. Балық ұстағанда. Удышкамен жүреді мынау бірінші рет мынау. Мына енді қазір үлкен балық ұстайын деп тұрсың ғой қазір. 200 килограммдық балық. 200 килограммдық мынаған балық түседі. Иә. Мынау енді былайша айтқанда қазір адамның қолы ғой бұл. Иә. Асауды алыстан ұстау үшін құрық әдемі ойлап тапқан. Қолың ұзарсын деген осыдан шыққан. Қолың ұзарсын. Құрықтай болып ұзарсын. Мына жағына ілесің. Қой, былай ма? Жоқ, жоқ. Шынымен де балық ұстаған кезде келген екен сен көрінді десең. Дұрыс па? Мержан, ескертіп кетейік. Аттың басына салғаннан кейін ағаш жібере сал. Құрық түскеннен кейін ағаш жіберуге салуға тырыс. Өйткені ағаш жеріне тіреліп қалса, өзіңе керісінше неғып қалады. Қалай, дайынсыңдар ма? Дайынсың ба? Дайынбыз, іскесет деп. Ал сендердікі мына торғасқа. Кеттік, сәттілік. Ал. Дайынсыңдар ма? Дайынбыз. Кетті. Жаннан бара бер. Жігіттер асықпайды. Тіле бер, тіле бер. Асықпай келе жатыр. Болды, аккуратно кел. Давай, давай. 20 секундта. 20 секундта Мержан құрықтады. О! Уақыт! О, Жантақти. Бұл болса не істер едіге? Бағдарламаның демеушісі Жантақти. Аттың арасында жеребе таңдалған негізінде. Кім қай атты ноқталайтыны өз ара жігіттер келісіп жеребе тастап, әр күнге осы өздерінің былтырғы ойында мен осы 7 минутта ең мықты ат түсіп қалғантын. Осы биыл ойында осындай кішкене спокойный ат түсті. Енді әр нәрсе